Юрий Викторович Курушин 1976 жылы Ақмола облысы Шортанды ауданының Жолымбет кентінде дүниеге келген. Білімі жоғары. Еңбек жолын 1995 жылы Шортанды ауданы бойынша салық комитетінің инспектор қызметінен бастаған. 2017 жылы Ақкөл ауданы әкім аппаратының жетекшісі болған. 2018 жылдың шілдесінен 2021 жылдың қараша айына дейін Ақкөл ауданы әкімінің орынбасары болып еңбек етті. Благодаря вашей поддержке, Ермек Боранбайович. Маған осындай зор сенім артып отырғандарыңызға алғыс білдірем. Ермек Боранбайұлы, облыс халқының әлеуметтік ахуалын жақсартуға көңіл бөліп келеміз. Осы қызметіме адал және ауданның экономикалық өсуіне бар күш-жігерімді саламын. Аймақ басшысы Ермек Маржықпаев жиында бір қатар мәселені көтерді. Әсіресе тұрғын үй құрылысының бәсеңдеп, кәсіпкерлік саласы бойынша нәтижелер көңіл көншітпейтінін айтты. Плохая работа отдела строительства, отмечаю. Құрылыс бөлімі, сіздердің жұмыстарыңызға көңілім толмайды. Жоспардан кейін қалып жатсыздар. Көкшетау қаласы мен Целиноград ауданы сияқты 100 жобадан істеп жатқан жоқсыздар ғой. Сіздерде де өзге аудан, қаладағыдай штат бар. Жұмыстарыңызға жауапкершілікпен қараңыздар. Облыс әкімі Ақкөл ауданына барған жұмыс сапарында құны 36 миллион теңгеге салынған жаңа қазандықтың жұмысымен танысты. Сондай-ақ өңірлік туризмді дамыту мақсатында жаңа қонақ үйдің құрылысын бағалап бірқатар тапсырма берді. Жансұлу Жанқұл, Павел Соловьев, Әмір Қойшыбаев, Көкше ақпарат.